Енді өңір жаңалықтарына оралсақ. Алайын десем, мал қымбат, жаяйын десем, жер жоқ. Бұл тәмсіл қазіргі заманға арналып айтылғандай. Өйткені өңірдегі 683 мың гектар жайылым жетіспеушілігі анықталып отыр. Шынтуайтында шаруалардың бас ауруына айналған мәселені облыстық прокуратура мен зерделеу жұмыстарын жүргізген мамандар анықтаған. Бұл туралы Аманат партиясы Жамбыл облыстық филиал жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі кеңес отырысында белгілі болды. Статистиканы сөйлететін болсақ, аймақта қолда бар мал басын жайып бағуға болатын 8 миллион гектардан астам жер бар көрінеді. Бұл облыс аумағының 58.2%-ына тиесілі. Бірақ жері көп, малы жоқ, шаруа қожалықтары да жетерлік. Олармен тұрақты жұмыс жүргізудеміз, деді басқарма басшысы. Бұл жетіспеушілікті жүйелі түрде шешу үшін 5 бағыт қарастырылған. Ортақ жайылым жерлерін пайдалануға беріліп кеткен бөлігін елді мекендерге қайтару. Осы бағытта 2 жылда 50-де 1 мың гектар жерлер қайтарылып елді мекендерге бекітілді. Ал қайтарылған жерлерді өңірдің экономикасын дамыту мақсатында және олардың бос қалмауын ескеріп қайта айналымға енгізілуде екен. Жалпы қайтарылған егістік жерлер конкурс арқылы халықтың сұранысымен табысталуда. Сондай-ақ облыс әкімінің тапсырмасына сәйкес барлық ауылдық округтердің жайылым қажеттілігі қайта талданып, өзекті деген 42 ауылдық округтен терең жұмыс жүргізілуде. Бұл округтердің мал басы нақтылануда. Мал басының өсіміне қарай жайылымға қажеттілік және жерлерін кеңейту шаралары қабылданатын болады. Негізінде кемшіліктердің бәрі, жер мәселесі бойынша заңсыздықтардың бәрі аудан қала әкімдіктерінің жер қатынастары бөлімдерінің қызметкерлерінің жаңағы кемшілігінен сол жауапсыздығынан. Жиында жер басқармасының басшысы өз ұсыныстарында айтып қалды. Сөзінше тұрғындар малдарын жылдың 4 мезгілінде де және барлық 4 түлікті ауылда ұстайды, деді ол. Осыдан барып елді мекендер маңындағы жайылымдардың жетіспеушілігі туындауда екеніміз. Осының салдарынан жайылым жетіспеушілігі өзекті мәселеге айналып, халықтың наразылығын тудырып, әлеуметтік жерлерде көтерілуде, деді. Шерхан Мұратбекұлы, Руслан Бегалыұлы, Айқын Ақпарат.